Сәлем, достар, қалайсыздар? Мен сіздерге БЖБ салмай кетіппін. Енді бүгін қазақ тілі БЖБ-ны көрсетейін деп отырмын. Вот, менде екі бет шықты. Бірінші тапсырма В, осы жерге дейін асы және мынау бсы. Ал мына жақта мына бсының мына жақта жалғасы мына жерде тұр. Вот, ал екінші тапсырма осындай, полный жазу керексің. Мен оның негізі көрсетейін суретін, қарап шықсаңыздар болады. Вот, достар, осы папка көрсететін боламын. Міне, сіздердікі де дәл осындай болса, менен қарасаңыздар болады. Мен, міне, осы 9 балдың бәрін алған болатын. Вот, қазір мен сіздерге бүйтіп қойып жіберейін, мынаны басып. Міне, вот, енді осылай анық көрінеді, қарасаңыздар болады. Менікі дәл осындай. Вот, сіздердікі де сондай болса, дәл менікіндей қылып жазуға болады. Мен толық балл алдым осыдан. Сіздер де 5 алыңыздар осы БЖБ-дан. Осы видео ұнаса, лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер, колокольчикті ұмытып кетпеңіздер. Сау болыңыздар.